Kimge senesin, kimge senbeysin? Егер дейді, сен бір адамға сенім білдіргің келсе дейді, төрт нәрсесіне қара, бір нәрсесіне қарама деген ғұламалардан қалған сөз бар. Бірінші, оның үйінің ішіне қара, қаншалықты сені риза қылатын өмір бар ол үйінің ішінде. Екінші, оның достарына қара, қаншалықты оның достары жүректі риза қып, көңілді тыныштандыратын достармен жүр. Үшінші, рухани нәрді қайдан алып жатқанына қара. Ол машина ойлыпта жүр ма, жоқ әлде ол бір біліммен айналысып жүр ма, ол бір имандылықтың жолында жүр ма дегендей, сырттан үшінші рухани нәрді қайдан алып жатқанына қара. Төртінші, бос уақытты немен өткізетініне қара. 5-ші аузындағы сөзіне қарама дейді. Егер сен осы 4 нәрсесіне риза болсаң, оның аузынан не сөз шығып жатқаны маңызды емес. Осы 4 нәрсесі сенің көңіліңнен шықса, ол адамға сенуге болады. Ал егер 4 нәрсесінде қайшылықтар толып тұратын болса, қанша әдемі сөйлеп сені сендіруге тырысқанменен, ол адамды дос тұтып, оған аманат жүктеп, бір адал сырыңды айтуға болмайды. Біздің алданып қалатын себептеріміздің негізгісіне де біз сөзге сеніп қаламыз. Ал сөз, ғұламалар не дейді? Сөзде сиқыр бар дейді. Сөз адамды, сөз бас жарады, бас жармаса тас жарады. Тіл буынсыз, қызыл тілде буын жоқ. Сондықтан біздің аталарымыз дәстүрде күйеу таңдаған кезде қызына, тіптен қандарымызға дейін жалғыз қызымды ұзатамын деп жалпақ дүниеге жар салып жатқан білеміз ғой дастандарды, оқиғаларды. Немесе ұлына жар таңдаған кезде осы қасиеттерге қараған екен. Осы қасиеттерге қараған. Бірінші кезекте мысалға айтайық. Қыз таңдасаң 4 қасиетіне қара дейді, келін таңдасаң. Сіздердің де ағаларыңыз, інілеріңіз бар. Жеңгелі болғыларыңыз келеді, келінді болғыларыңыз келеді, солай ғой. Келінді 4 қасиетіне қарап таңдаңдар. Бірінші, көргенде көңілің ұнайтындай, жүрегіңді шаттандыратын бір махаббатыңды оятатын көркемдігі болсын. Сүймеялық болмайды. Екінші, келін боп келейін деп жатқан жақпенен оның әке-шешесі жағының әлеуметтік жағдайы қандай? Дүниесіне қара дейді да. Бай менен бай құда болса, ортасында жорға жүреді, кедей мен кедей құда болса, ортасында дорба жүреді. Бай менен кедей құда болса, әлінісіп зорға жүреді дейді қазақ. Сондықтан екінші нәрсе келін алатын болсаң, әлеуметтік жағдайына, байлығына қара. Ол кішкентайынан жаңағы витамин толық боп, Роскшта немесе бір изискіні өмірді сүрген болса, ол сенің келіп времянкаңа тұралмауы мүмкін. Үшінші, оның имандылығына қара. Қаншалықты ол құдай деген адам, былайша айтқан кезде, әке шешем көрмесе де құдай көріп тұр ғой деген бір қорқынышы бар, ұяты бар адам деген сөз. Төртіншіден, ол қыздың жаңағы айтқандай, тегіне қара, төртіншіде. Тегінде бір жұртқа айта алмайтын күнәсі бар, немесе бір ауыл ағайынның қарғысына ұшыраған, немесе бір сондай бір зұлматқа ұшыраған жағдайлар жоқ бекен жұрттың алдында. Шіркінай бәленшенің балалары ай деп отқан ел болса, ол текті адам болып саналады. Сондықтан осы 4 қасиетіне қарасаң, ол келін барынша келісті болады. Ар жағы береке құдайдан. Ал енді сен ұлыңа келін таңдасаң дейді, қызыңа күйеу бала таңдасаң дейді, негізінен екі қасиетіне қара дейді. Бірінші, ол да бір құдай деген иман жүзді адам ба соған қара дейді. Өйткені өмір ғой, ол бай болу мүмкін, бай адам кедей болып қалу мүмкін, денсаулығы мықты болу мүмкін, ауырып қалу мүмкін, өмірде әртүрлі жағдай болу мүмкін қызды алғаннан кейін. Сондықтан құдай деген адам болса,
Алған қызы қандай жағдайда болса да, оны Құдайдан қорыққан адам тастамайды екен. Екінші, күйеу бала таңдасаң, бірінші жаңағы иман жүзділігіне қара дейді, екінші несіне қара? Мінез құлқына қара деген екен. Себебі ешкім қызын жылағанын қаламайды. Ал қызды жылатпайтын адам мінез құлқы жақсы жігіт.